бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Сәнді жеңіл күртешені пішудің оңай әдісі. Апамның айтқандары – ұлт тәрбиесі, ұлт болашағы. Әр халықтың бала тәрбиесіндегі өзіндік ерекшеліктері арқылы мәдени құндылықтары қалыптасады. Ата-бабамыз ұл баланы ертеңгі абыройлы әке, қадірлі отағасы, елді қорғайтын ер, батыр, би, ұлттың намысты азаматы ретінде тәрбиелеген. Ұл бала шаңырақ иесі, ер азамат ата-ананың орнын тұтатушы болып саналады. Ендеше, бүгінгі тақырып ұл тәрбиесінің ерекшеліктері туралы болмақ. Бала тәрбиесі біздің өмірімізде ең маңызды, ең басты мәселе. Сондықтан мына баланы тәрбиелерде қазақтың мақал-мәтелдері көп. Ұяда не көрсең, шыққанда соны ілесің деген. Мысалы үшін осы үйде ата-аналарының бәрі жақсы, тәрбиелі, ибадатты кісілер болса, ол үйдің балалары да ибадатты, жақсы болып өседі. Баланы өзінің мінез-құлқына, бітім болмысына қарай тәрбиелеу керек дейді психологтар. Ол баламен кішкентай кезінен ақылдасып, оның пікірін сұрап, үлкен азаматтарша сөйлеуді үйрету керек. Көп адамдар қазір, көп ата-аналар балаларының мінез-құлқына, балаларының өмір деген көзқарасына, балаларының айтқан сөздеріне құлақ аспайды. Негізі балалардың жан дүниесіне үңіліп, оның өмірдегі көзқарасына жаңаға қарап, оның айтқан сөзіне мән беріп, егер де аз айтсын, көп айтсын, бірдеңе жасаса, иә, балам, осың тура екен, осың жақсы екен, тура істеген екенсің деп, кішкене қолдаса бала жақсылыққа үйренеді. Қазақта ер бала тәрбиесіне қатысты өнегелі әңгімелер, мақал-мәтелдер өте көп. Соның өзі халқымыздың ежелден ұл тәрбиесіне аса жауапкершілікпен қарағанын байқатады. Қазақтың бір енді аңызы сияқты бір жағдай бар. Бір әкесі мен баласы келе жатып, жолда келе жатса, арбаменен алдында бір сынық темір жатады. Соны айтады баласының әкесі, барып ана темірді көтеріп алашы балам десе, ой әкей, сол сынық темірді не болады дейсіз, деп түспейді алмай қояды. Сосын әкесі өзі түсіп барып жаңа темірді алып арбаға тасайды, бір жерге келгеннен кейін, бір қалаға келгесін, жерге келгеннен кейін ауылдық неге жаңағы темірді апарып теміршіге өткізіп ақшаны алып, сосын арғарата базарға барып шие алаттағы баласына қарамай шиесін өзі жеп келе жатады. Сөйтіп келе жатады, бір уақытта бір шиені түсіреді, баласы еңкейіп алады. Біраздан кейін тағы бір шиені түсіреді. Сонымен 10 шие түсіреді, баласы жаңағы жерде 10 рет еңкейіп алады. Сонда әкесі келіп айтады, әй балам дейді, жаңа сен бір еңкеюге еріндің, темір ал дегенде. Мінекей сол темірден мен алып едім, мінекей сен сол темірден түскен жаңағы пайдаға, соның пайдаға аспайды деп едің ғой. Мінекей пайдаға аспаса, мен соны саттым, содан шие алдым, содан жаңа түскен шиен сен 10 рет еңкейіп алдың. Сон егерде ол керек болмаса, мен саған айтар ма едім ондай сөзді. Сонымен ақылмен тыңдау керек балам. Әр нәрсені өйтіп істеуге болмайды. Үлкен адамның айтқанын істесең, әр уақытта жаман болмайсың. Сондықтан осыны есіңе ұста. Үлкен адамдардың айтқанын істеуге тырыс деген сондай жаңағы бәрі нелігі ақылмен айтып, жайлап айтқаннан келген нәрселер болып отыр. Баланы ержүрек, патриот қылып тәрбиелеудің маңызы зор. Отанының қорғаны, елінің ертеңі екенін жиі есіне салып отыру керек. Жүрегіне кішкентайынан туысқанға деген, өзінің жанұясына деген, отанға деген, достарына деген сүйіспеншілікті кішкентайынан нығайтып, соны айтып, ешкімге жамашылық ойлама, ешкіммен араздаспа, әр нәрсе болса ұстамдылық жаса деп балаларға кішкентайынан үйрететін болса, ол балалар біз шындығында сондай жақсы бала өседі. Біздің қазақтарымыз балаларымызды намысшыл қылып ұлдарды, қыздарды ұяты бар ибадатты қылып өсуге тырысқан қазақпыз ғой. Сондықтан балаларға әр уақытта жаңағы намысты болу керек. Әр нәрсеге істеген уақытта өзінің намысына тырысып, сондай жақсы нәрсеге істеп жасаса, балалар өзі өмірге деген көзқарасы өзгеріп, өмірге деген сүйіспеншілігі өзгеріп, біздің бір жақсы азаматтарымыз болып өсу шығуы табиғи нәрсе. Көктемде ауа райы сан құбылады. Түске дейін жылы, түстен кейін жауын, ал кешкілік салқын жел соғатын кездер аз емес. Әлемдік дизайнерлер осындай құбылмалы күн райының барлығында бірдей киіп жүре беретін жаңа киімді трендке енгізді. Біз бүгін бомбер деп аталатын жеңіл күртешенің оңай пішу әдісімен танысамыз.
Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз жеңіл көктемде киетін куртка тігуді үйренеміз, күртеше тігуді үйренеміз. Ол үшін бізге керек материалдар. Біз өзімізге ұнайтын жұқа материал алдық. Бұл плащевкаға ұқсайды. Жұқа мата әдемі суреттермен. Және оған керегі бізге замок керек алдына. Тағыда кішкене маталар керек, ол трикотаж созылатын резина секілді трикотаж материал. Бұны жеңімен жағаларына пайдаланамыз. Және өздеріңіздің киіп жүрген курткаларыңыз керек. Курткаңыз, сол курткадан біз өлшемдерін алуымызға болады. Мысалы, біздің курткамызды алып, қоямызда ақырын өлшемдерін жазып аламыз. Мысалы, бізге керек иығы. Иығынан иыққа дейін өлшейміз. 35-36 сантиметр. 36 сантиметр. Жағасының өлшемін аламыз. 12, алдыңғы 25. Алдыңғы бойында 25 сантиметр. Артқы бойында аламыз 17 сантиметр. 17 сантиметр. Иығының өлшемін аламыз. 11-12 сантиметр. Жеңінің өлшемін аламыз. Иығынан бастап, жеңге дейін барлық ұзындығы бізде 57 сантиметр. 57 сантиметр. Бұл жерге манжетін қосамыз, сол үшін 50 сантиметр алсақ болады. Енді алдыңғы бойының ұзындығын аламыз. Иықтан бастап, төменгі жағына дейін 49 сантиметр. Осы жерде міне қолтығы келетін, қолтығына дейінгі ұзындықты белгілеп алсақ болады, 25 сантиметр. Және жанындағы ұзындығын аламыз, 26 сантиметр. Енді алдыңғы бойын өлшеп, курткамыздың кеңдігін алып алайық, қолтығынан бастап алдыңғы бойына дейін аламыз 23 сантиметр. Так, енді артқы бойын аламыз. Иығының кеңдігін алайық. 35. 35. Биіктігін алайық ортасынан. 48 сантиметр. Және арқасының кеңдігін аламыз. 32 сантиметр. 32 сантиметр. Так, міне біздің курткамыз. Бізге керек өлшемдерді алып алдық. Енді ақырын сыза бастасақ болады. Ал енді материалымызды дайындап қойдық, сызуды бастайық. Міне астына бірінші биіктігін өлшеп алайық. Биіктігі бізде 48 сантиметр. 48 тігіске қосамыз, кішкене үлкенірек 48, 50-52 сантиметрге дейін аламыз. Белгілеп қоямыз. Мына жерде сызылмайды, ручкамен, карандашпен сызайық. Белгіледік. Енді мойнындағы желкесіндегі сызығын сызамыз. Ол бізде бізде 12 сантиметр, 12 дегеніміз 6 сантиметр болады. Жартысын аламыз. Міне 6 сантиметр аламыз. Сосын төмен қарта түсіреміз, кішкене 3 сантиметрдей төмен түсіріп, артқы бойын өлшейміз. Енді иығымыздың кеңдігі керек. Кеңдігі бізде 36 сантиметр, 18. 18 тігіске қосамыз, 20 сантиметрдей аламыз. 18, 20 сантиметрдей аламыз. Енді қолтығымыздың биіктігі 25 сантиметр болды. 25-ті орта жағынан, ортан белінен белгілеп қояйық. Кеңдігіміз болды 23 сантиметр, 23 сантиметр кеңдік аламыз ортасынан. Енді біздің мына жерге сызған сызығымызда біз курткамыздың жанындағы тігісін жасамаймыз, өйткені мата жұқа. Сондықтан алдымен, артқы бойымен алдыңғы бойын бірдей қып ала береміз. Қолтығын өлшедік, және ақырында проймасының сызығын сызып аламыз. Сызамыз да алдыңғы бойын өлшейміз. Мысалы, бүйтіп сызсақ та болады. Біз артқыңғы бойын сызып алдық, иықтарын келтірдік, сол жерге дейін сызып, екінші жағын сонымен өлшеп алсақ та болады ақырындап.
мысалы былай істейміз, міне. Ақырын, артқы бойын кесіп аламыз. Кесіп алдық, жартысына дейін келдік. Енді екінші артқы бойымен алдыңғы бойын өлшеп алсақ болады. Тек қана алдыңғы бойында кішкене қысқалау аламыз. Қолын төмен рақ түсіреміз. Қайтадан сызып аламыз. Иықтары сол бір қалыпта келеді. Иықтың кеңдігі бір қалыпта болады. Оны аздап түсіреміз. Түсіреміз. Алдыңғы жағында 3 сантиметр емес, кішкене төмен 8 сантиметрге дейін аламыз төмен рақ. Төмен рақ аламыз да. Алдыңғы бойынан, не артқы бойы, алдыңғы бойынан бір 3-4 сантиметр артықтау аламыз. Екен бізге замок тігетін орын қажет. Кесіп аламыз. Міне біздің кеудесі дайын. Кеудесінде тек қана қосатын сызығымыз иығы ғана. Мына курткамыздың кеудешесі дайын. Енді жеңін кесіп алуымыз керекпіз. Міне ұзыннан матамызды алып алдық. Енді матамызды екіге қабаттаймыз. Екі жең шығару үшін екіге қабаттаймыз. Екіге қабатталған жеңімізді тағы да бір қабатқа бөліп аламыз. Мінекей бізде 4 қабат мата болды. Енді алдын ала кесілген курткамыздың қолтығымен өлшеп алсақ болады. Мынау бізде толығымен келетін жеңнің орны. Мінекей басынан аяғына дейін өлшеп қоямыз. Біздің жеңіміздің биіктігі акаттың 14-16 сантиметрге дейін болады. 14 сантиметр төмен аламыз да. Сол жақтан бастап жеңіміздің суретін салып аламыз ақырындап. Суретін саламыз, кесіп аламыз. Мінекей жеңіміздің биіктігін салып алдық. Қайтадан өлшейік. Өлшедік. Міне 1 сантиметр артық тігіске ғана қалтырамыз да жеңіміздің кеңдігін сызамыз. Кеңдігі өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша мінекей. Мына кеңдікті төменгі жақтан бастап қолдарыңызды өлшеп алсаңыздар да болады. Мысалы бізге керек 24-25 сантиметр кеңдік керек болса жартысын аламыз, 12,5 сантиметр аламыз да төмен жаққа қарата белгілеп қоямыз. Белгілеп соны кесіп аламыз. Мінекей кесіп алдық. Міне жеңіміз дайын. Тек қана бір жеңде айта кететін жағдай бар. Ол алдыңғы бойы кішкене артқы бойынан төменірек болады. Сол үшін шет жақтарын кесіп алып тастаймыз. Кесеміз. Тура төбесін белгілеп қоямыз. Сосын жаңағы кескен жағымызды белгілеп қоямыз ақырындап. Ал біздің жеңіміз алдыңғы бойы. Енді ортасынан бөліп алайық. Жеңіміз дайын. Үстіңгі бойы дайын. Енді біз алдын ала кесіп алған жеңге трикотаждарымыз дайын. Оның кеңдігі манжеттің кеңдігімен бірдей болады. Жеңнің кеңдігімен бірдей болады. Ұзындығын өздеріңіздің қалауларыңыз шала беріңіздер. Қысқа болса да, ұзын болса да ештен кетпейді. Ал мынау біздің астына бел жаққа дайындаған резинкамыз. Бұның кеңдігі біздің курткамыздың кеңдігінен аздап кішілеу болса жетеді. Бір 10 сантиметрге кішірек болу керек. Өйткені куртканы тартуы керек резинка. Ал мынау біздің жағамыз. Жағамызда толық кеңдігінен
аздап 3-4 сантиметрге ғана кішірек болады. И мінекі енді керегі біздің замогымыз. Замоктың биіктігі мынаны курткамыздың биіктігінен бірдей болады. Құрметті көрермен, бағдарламамыздың келесі санында жеңіл күртешенің тігу әдісін көрсетеміз. Біздің арнадан алыстамаңыздар, амандықта жүздескенше.